Ассаламу алейкум, баршалы тұрыңызға сәлем, сіздермен бірге мен Эндерсон, и және де қарап жатырған атана болса, сіздерге де саламатсыз ба. Бұл видео біздерде неліктен шығарып жатыр десеңіздер, яғни бүгін біздерде осындай маңызды тақырыпты талқылайын деп отырмыз. Яғни бүгін біздерде көпшілік енді мен байқап жатырмын. Бұрында әйтеуір көбінесе әсіресе мен байқайтын болдым. Кішкентай балалар, менің именно кішкентай көрермендерім менің видеоларымды қараған кезде көбіне өздерінің ата-аналарына қарсы шығып бастапты екен. Яғни ол қалай қарсы шығады десеңіздер, олар кішкентай балалар ғой деп. В общем, олар егер де менің видеоларымды қараса, в общем, ата-аналарына қарсы шығып, айқайлап, шыңғырып, в общем, достар, оларды тыңдамай бәрібір де менің видеомды қарауға тырысып жүретін болды. Сонымен қатар кейбіреулері тамақ ішпейтін болды, кейбіреулер тағы бірдеме істейді. В общем, достар, мен өзімде дұрыс осыны естігеннен кейін көріп отырған кезде мен өзімді біртүрлі сезінетін болдым. Өткен не десеңіздер, мен өзімнің видеоларымды ондай мақсатта түсірмейтінмін. И және бұл видеолар, вообще сіздер осы арнада көретін видеолардың барлығын мен жақсы мақсатпен түсірудемін. Яғни қандай сіздер ата-ана болып мені сұрайтын боларсыздар, или немесе тағы біреу сұрайтын болар, қандай жақсы мақсатта десеңіздер, яғни достар, кішкентай кезімде мен өзім кішкентай кезімде Майнкрафт қарайтынмын. Я, мен өтірік айтпай ақ қояйын, мен Майнкрафт қарайтынмын. И және де енді білмеймін, мен вроде ступені ұрыспадым десек те болады, егер де мен қателеспесем. Аллаға шүкір, жақсы. И және де ондай кішкентай кезімде болмаған сияқты. Бірақ та достар, қазір енді әрине мен енді барлығы адамдар енді бірдей емеспіз ғой. Просто енді банағыдай кішкентай балалар көбіне тыңдамай жатырады. Енді әрине оларды түсінуге болады, өйткені оларды кішкентай, олар енді дұрыс енді есін жимаған. И және сонымен қатар достар және ата аналар, сіздерден кешірім сұраймын, егер де менің видеоларым сіздердің енді достарыңызға деп бұл кішкентай балаларыңызға енді сол банада әсерін тигізіп жатырса, әрине өскен бала енді өйтпейді ғой, енді там қарамаса жақсы қарамай қоямын, еще что басқа нәрсені қараймын, тикток болсын басқа біреу қарай қояйын жақсы деп. Бірақ бұл жолы енді менің видеоларымды қарайды да сөйтіп, фанатит етеді сөйтіп. И сол енді айтарым, егер сен сол қарап жатырсаң, және сен егер сөйтіп ата-анаңа қарсы шықсаң, сразу айтып қояйын, ескертіп қояйын, қарсы шықпа, ата-анаңды тыңда. И және егер де менің видеоларымды қарамай ұйықта десе, ұйықта, өйткені өзіңе де зиян тигізесің біріншіден. Екіншіден сол банағыдай енді қате ғой негізі бір жағында. Енді сен қақ құттайсың, сен оны дұрыс түсінбейсің, бірақ та егер де сен өссең жайлап түсіну мүмкінсің. Бірақ білмеймін, әрине әр адам әртүрлі. Сол үшін де мен өзімнің видеоларымды сразу ескертіп қояйын, банағыдай енді тема бұзылып кетті ғой. Видеоларым жайлы айтқан кезде мен көбіне пайдалы ақпараттар айтамын видеоның арасында. Иә, сіздер мүмкін білетін боларсыздар, иә, мен Майнкрафт түсірген кезде енді просто ойнаймын, сол че не пайда деп. Жоқ, оны бірақ ортасында мен сөйлеп жатырған кезде бір пайдалы ақпараттар айтып қалуым мүмкін. Кейде дін жайлы айтуым мүмкін, кейде тағы да басқа зат арқылы. В общем, түрлі-түрлі заттар. И в общем, уайымдамасаңыздар болады. Ал былай да енді әрине кешірім сұраймын, егер де сіздерге енді құттай балаларыңыз енді сондай жағдайға тап болса менің видеоларым көргені кесірінен. Бірақ та көрермендер, мен сіздерге айтарым, тек қана мен емес, иә, менің видеоларым емес, басқа блогерлер де бар. Оданша чем менің комментарийыма, видеоларыма жазғанша, типа сен андай бүйттің сөйттің, мен айтпақшы сондай комментарийлер ата-аналарын көретін болдым и жаман біртүрлі сезетін болдым өзімді. Өйткені достар, олар енді дұрыс менің видеоларымның смыслын қарамай сразу осындай комментарий жазғаннан кейін мен өзімді біртүрлі сезетін болдым. И сол енді сіздерге ескертіп отырғаным, енді кешірім сұраймын, ешқандай жаман мақсатпен түсірмеймін. Наоборот, оданша оларға жақсы көңіл күй сыйлау үшін, мана кезінде қалай ана мен қарайтын ютуберлер маған жақсы көңіл күй сыйлайды болды, сол сияқты мен көңіл күй оларғыдай сыйлағым келеді. И және сіздерге де айтарым, досым, егер сен бұл видеоны қарасаң, и және бір қуетті бір мелочь үшін, бір кішкентай зат үшін мен қарамай қалған, мен ата анасына ұрсып мен қарама деген үшін лучше олар тыңдап мені қарамай қой. Өйткені бәрібір де бір қарап жатырған кезде ата ананы тыңда, оған көмектес. И және ата ананың өзі де саған сен жақсы қылқың үшін саған осын береді ғой, иә, қаратқызады, Майнкрафт ойнатқызады, тағы да бір істейді. Мен еще бағанағыдай осы жақында бір қайғылы оқиға естідім әкемнен сияқты естігенім, сол біреу Майнкрафт үшін өзіне бірдеме істеген, иә, енді подробно айтпай ақ қояйын, өздеріңіз түсініп тұрған боларсыз не істегенін. Сол үшін де құдай сақтасын, барлығымыз аман болайық. И және кешірім сұраймын тағы да барлықтарыңыздан, бұл видеоны мен сол үшін де қазір записывать етіп отырмын. Сол үшін де чтобы бір жағынан да баяғыда мен айтпақшы бір түрлі оқиға бар, яғни мен мәселе бар, яғни достар, мен бұрында құттай балаларға
кейбір видеоларға букмекердің рекламаны салатын болғанмын. И соған өте қатты кешірім сұраймын барлықтарыңыздан. Өткені кім енді соған кіріп кетсе де, енді сіздер ойлайтын боларсыздар, ол дым емес қой. Жоқ, ол нәрсе өте жаман. Өздеріңіз де білетін боларсыздар, ешкімді мен енді уағыз айтатын кісі емеспін. Мен енді осылай діни білімім қатты көп емес. Сол үшін де достар мен тыңдамауларыңызға болады. Бірақ енді сол мен бағанада айтқандай сіздерге сақтанатын амалдар айтып жатырмын. Сол үшін де кешірім сұраймын тағы да айтпақшы. И сонымен қатар сақтануыңызды сұраймын. Сонымен қатар кешірім сұраймын баяғыда сондай видеоларға, сондай сайттарға реклама жасағаным үшін қатты кешірім сұраймын. Енді келесі енді ондай жасамауға тырысамын. Ладно. Кешірім сұраудан бөлек, енді достар, енді банағыдай мен түсіндіргенде, мен видеолар мұндай жаман мағына емес, жаман видеолар емес, барлық қарапайым құттай бөбелерге, как балаларға, құттай балаларға емес тек қана. Сіздерге де 10 жастан үлкен 15 подросток бәріне арналған ғой бұл Майнкрафт. Мен даже өзімде қазір өзімнің жасымда бола тұра Майнкрафт видеолар қарап тұрамын кейде арасында. Иә, өткені маған кейде бір қызық болып келеді, сол қарай қоямын. Баяғы нәрсені есіме түсіру үшін. И енді басқа блогерлер көретін болар, боқтайды, бүйтеді, сөйтеді. Мен өзімнің видеоларымды боқтамаймын. Иә, барынша тырысамын жаман дөрекі сөздер айтып қалмауға. Иә, ол үлкен болғандықтан кейде аузым шығып кетуі мүмкін. Оны енді ескере білсек, бірақ та енді барынша енді айтпауға тырысамыз. И то менде почти шықпайды. Просто енді қазір айтып отқаным, чтобы сіздер енді мүмкін мен бір видеоларым көрген боларсыздар, бір сөздер шыққан болар, и сол үшін де айтып тұрғанмын, ескертіп қоямын. В общем, қысқасын айтқанда, кешірім сұраймын баршалықтарыңызға. Сонымен қатар енді ата-ана, сіздер қарасаңыздар, сіздерден де кешірім сұраймын. Бірақ та қайта менің видеоларым ондай жаман мағынада емес. Иә, негізінде, бірақ та енді бағанағы комментарийді көрген соң, вроде мені дұрыс түсінбей тұрған боларсыздар. Сол үшін де енді просто сол заранее, даже если вроде бы мен қате істемесем де, кешірім сұрап жатырмын бәрібір де сіздерден. Иә, и чтобы сіздер ренжімеңіздер, шынымен де действительно менің видеоларым ондай емес. Сол бағанағы букмекер үшін кешірім сұраймын. Енді бағанағыдай, ал бағанағыдай сіздің ата-ана, балаларыңыз тыңдамай жатырса, оған мен қатты енді білмеймін, енді қалған балдар қарайды нормально, окей. Сіздің балаңыз енді сөйтіп қарап жатырса, лучше оданша оған тәрбиелеп, немесе қазір менің от қаратқызыңызшы оған маған. Вот мен оған айтып жатырмын, саған айтып жатырмын. Егер сен тыңдамай жатырсаң, қызық болсаң, оданша ата-анаң тыңда, ата-анаң тыңда, өйткені ол өзіңе де пайдалы. Иә. Сонымен рахмет тағы да баршалықтарыңызға. Тыңдап жүріңіздер ата-аналарыңызды. Жақсы адам болыңыздар, тырысып жүріңіздер жақсы адам болуға. Сонымен кешірім сұраймын барлықтарыңыздан. Ал ендігі жақсы, менің инста парақшамды тіркеліп кетіңіздер. Енді соңына қарай келгенде TikTok парақшамызды тіркеліп кетіңіздер. В общем, оның ішінде күшті жақсы, тоже жақсы пайдалы ақпараттар шығып тұратын болады. Иә, мен барынша енді өзімнің ішкі не бар екен бәрін айттым сіздерге. Енді дұрыс ойымды жеткізе алмаймын, сол үшін кешірім сұраймын. Бірақ енді барынша енді сіздер түсінген боларсыз деген ойдамын. Бірақ жақсы. Енді сіздермен болғанмен Эндерсон, яғни Аслан, ал жақсы сау болыңыздар. Бау!